Қиын жағдайға тап болған мұраттарға айта кететін болсақ, мен жаңа айтып отырмын, басып ата-аналардың жаңағы ұрлық қанықтабады ол өзінің бала-шағасының отбасына немқұрайлы қаралуы, сосын ата-аналардың ана-шаға наркотикаға тап болуына байланысты болып есептеледі. Алманы береміз, әр қарай тапсырманы береміз. Енді бірінші біз жаман жағынан бастаймыз. Апай айтасыз, қысасыз ба, алманы себесіз ба, лақтырасыз ба, өзіңіз білесіз. Ең бастысы сіз ішіңізден қалай шығарасыз деген сияқты. Істеп алсаңыз да болады. Шығып кетті ғой. Жеге лақтырайық, өзіңіз қалай шығарасыз, лақтырыңыз, себесіз ба, өзіңіз білесіз, бәріміз де бұған қызып өзіңіздің ашыңыз шығарайық. Іс-әрекеттеріңізді көрсетіңіз. Сен сондай керемет нәрсесің. Сені Құшақтаңыз. Сенің ең болған деп барысыңыз өте қатты сұранамын. По-моему, сен дәрі жемесің, сен бақытсың. Сен дәрі жерге түссеңде жыласаң да сен өз бейнеңді бермейсің. Әдемі жүресің. Ayağını dik basıp, жалпы аяқты еттен басып, ол өзіне сенім береді, және қолы қазір шағын. Өмірге риза, қуанып тұрған тұлға ретінде жасаймыз. Көп нәрсе болды, практикалық жүзде психологтарға рахмет. Өте керемет бұл жерде махаббат деген өте жақсы, және де әлеуметтік педагогтық колледжде жоқ, бірақ сонда да мен қарап отырмын, қаншама деген жұмыстарды әлеуметтік педагог жасайды, өте керемет жұмысы жас. Психолога Махаббат апайдың жасаған жұмысы өте қатты көңіліме шығып отыр. Алдағы уақытта өзімнің мектебіме барып, осы сынып жетекшілерге арнайы бір семинар болсын, бір тренингтерде қолдануға өзіме алып отырмын.